Сіздермен бүгін мен, Мұхаммед. Бүгін біз «Менің телефонымда не бар» деген видео түсіретін боламыз. Ал кеттік, басталды. Біріншіде бізде эл пошта, сосын шарик, Photos, сосын мынау видео монтаждайтын Мобизен. Ол видео түсіретін эл пошта тұр, камера, Play Store, сосын Google Chrome, Gmail, карталар, YouTube, Drive, Play Music, Play Movies, Hangouts, сосын контакты, телефон, шолушы, галерея, камера, бейне, радио, эл пошта, калькулятор, сағат, жазба, менің файлдарым, диктофон, күн уақытын көрсететін Galaxy Apps, сосын қоңыраулар, YouTube, Play Store, Chrome, карталар, бағанағы контактілер, телефон, Мобизен, шарик, WhatsApp, Билайн, Майнкрафт, видео монтаждайтын, топ товары, Инстаграм, ВК. Болды, осы менің видеом осымен аяқталды. Сау.